Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының аясында іске қосылған Мойнақ су электр станциясы жоспарланған толық қуатына шықты. Президент Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан 2050 стратегиясына барлық саланы қамтитын экономикалық прагматизм мәселесін айтқан еді. Құжатқа кез келген кәсіпорынға қолайлы инвестициялық ахуал құрып, инвестициядан алынатын кіріс пен қайтарымды қамтамасыз ету жүктелген болатын. Мойнақ су электр станциясы енді осы үдеден шығуды көздеп отыр. Бір топ журналистің электростанциясына саяхаты Бестөбе су қоймасынан басталды. Биіктігі 94 метр су қоймасына 240 миллион текше метр су сият. Стратегиялық нысан болғандықтан бұл жерді мұздай қаруланған жігіттер күзетеді. Бестөбеден 10 шақырым төменде Мойнақ су электростанциясы орналасқан. Биіктен Шарын өзені тура алақандағыдай көрінеді. Алдағы уақытта Мойнақтан төмен жалпы қуаты 220 мегаваттық 4 каскад салынбақ. Шарын өзенінің қуатын пайдалану үшін 4 каскад электр станция болайтын болып тұрмын. Проект жасалынған. Қазір техника экономика басынамайынесі дайындалып жатыр. Мойнақ су электр станциясының міндеті еліміздің оңтүстік аймағын энергиямен қамтамасыз ету. Станция былтыр жыл бойы тесттік режимде жұмыс істеді. Мұнда әрқайсысы 150 мегаваттық 2 гидроагрегат бар. Бұл гидроагрегаттар жылына 1 миллиард 27 миллион киловатт-сағат электр энергиясын өндіруге қауқарлы. 15 ноябрь 2013 жылға Мойнақ су электростанциясы 800 миллион киловатт-час электр энергиясын шығарды. 2012 жылдан бастап, 2013 жылы суммарына қосқан кезде 1 миллиард 300 миллион мегаватт-час киловатт-час электр энергиясын шығарылды. Мойнақтан алынған электр энергиясын Алматы қаласы мен Алматы облысының тұрғындары тұтынады. Мұндағы құрылғылардың барлығы автоматты түрде басқарылады. Біз қазір жер бетінен 27 метр тереңдікте тұрмыз. Егер Бестөбе су қоймасындағы деривациялық құбырдың диаметрі 4,5 метр болса, гидроагрегаторға кіреберістегі құбырдың диаметрі небары 2,3 метр. Мойнақтың ерекшелігі де осында. 500 метр биіктіктен құлдилай аққан су гидроагрегатқа жақындаған сайын күшейе түседі. Су электр станциясындағы барлық мәліметтер орталық басқару пультіне беріледі. Оның барлығын арнайы дайындықтан өткен инженерлер бақылап отырады. Жалпы Мойнақта қазір 114 адам еңбек етеді. Энергетиктердің әйелдеріне де жұмыс қарастырылған. Бірі бухгалтер, екіншісі аспаз, енді бірі мұрағатта істейді. Әзірге 80 үй бар энергетиктер ауылында балабақшада салынған баспана үшін ақы төлемейді. Су, жарық пен жылу да тегін. Болашақта энергетиктер ауылында амбулаториялық пункт, шаштараз, дүкен секілді өзге әлеуметтік нысандар бой көтермек. Ұлан Нарынбек, Кенже Әмреев, Алматы облысы, Райымбек ауданынан.